Ал Самар ауданына қарасты қайыңда ауылының тұрғындары базынасын айтып арнамызға хабарласты. Оларды алаңдататын мәселе көп. Алдымен ауыл учаскесі орман қорынан шығарылып, Самар ауылдық округіне қараса деген уәждерін айтты. Жергілікті билік өкілдеріне сан мәрте шағымданғанымен нәтиже көре алмай отырғандарын жеткізді. Ауылдағы ағайынның жай күйін әріптесім Гүлдана Айдарқызы біліп қайтты. Адам өміріне кім жауап береді? Ертең бүгіні біз ешқай жерде тіркелмегеміз, бұл ауыл ешқай жерде жоқ. Қайынды тұрғындары тұрып жатқан жер учаскесі мемлекетті орман қорына қарағандықтан оларға көңілді бөлінбейтін көрінеді. Тіпті қайындыда тұратын 100 шақты тұрғын ешқайда тіркелмеген. Ауыл азаматтары 2016 жылдан бастап осы мәселені көтеріп келеді. Тіпті жерді мемлекетті қордан шығару бойынша жауапты органдарға бірнеше мәрте хат жазған, дегенмен мардымды жауап ала алмаған. Елді мекеннің ауыл деген мәртебесі болмағандықтан шешілмей жатқан мәселе де көп. Мұндағы электр бағаналары апатты жағдайда тұр. Электр энергиялары, бағаналар ескі, сымдары бір-біріне түсіп, тиіп, жаңағы өрт қапы маусымда міне орман көріп тұрсыздар ғой. Орман өте орман өрт шығу қаупі адам өміріне қауіпті. Ешқандай жөндеу жүргізілмеген, өйткені мемлекеттік орман қорында тұр жер. Мына трансформатор мүлдем ескі, бұрынғы 50-60-70 жылғы трансформатор. Бұл сынып қалса ешқандай бұған сайман жоқ, тұрғындар өздері қоса іздейді. Мына шеткі тұратын үйлерде даже жетпейді, жарық жетпейді, аз. Өйткені мына трансформатор ескі, бізге қосымша трансформатор керек. Қайында жұртшылығы мазалап отырған тағы бір мәселе мына қара жол. Бұл жолмен тұрғындар оқушыларды Шұбар қайын ауылына тасымалдап оқиды. Тіпті ауа райының қолайсыз кездерінде ми батпаққа айналып, ауданмен қатынасты одан сайын қиындататын көрінеді. Тұрғындар мына 4 шақырым жолды 2024 жол жылына байланысты күрделі жөндеуден өткізіп, асфальт төсеп беруді сұрайды. Ауылдағы ағайын қоқыс төгетін жерде жоқ деп шағымданды. Бұдан бөлек елді мекенде балалар баратын балабақша, оқитын мектепте жоқ. Қайындыда қарттар ғана қалдық, жастардың барлығы кетіп жатыр деп қынжылат тұрғындар. Осы ауылда мектеп жоқ, магазин жоқ, клуб жоқ. Короче, баладарға еткен интерес никакой жоқ. Жас балалар енді по возможности кетіп жатыр. Ылғы зейнеткерлер ғана тұр. Қазір данный момент большинство зейнеткерлер. Енді бір 5-6 үй болмаса жас балалар. Ито жас балалар емес, енді 50-ге таяп қалған балалар. Енді олар енді пенсияға шықты, қалады ғой енді. Мы здесь живем 76-го года, и вот эта проблема у нас. Біз бұл ауылда 1976 жылдан бастап тұрамыз. Елді мекенге көшіп келгенімде жасым небәрі 18-де еді. Қазір 70-ке таядым. Аталмыш мәселелермен сол уақыттан бастап таныспын. Әлі де шешімін таппады. Жол салынса жақсы болар еді. Қыс мезгілінде қар қалың жауса қиналып қаламыз. Қайында ауылының бүгінгі жағдайы көңілі көншетпейді. Ауылдағы қордаланған мәселелер бойынша тиісті мекемелерге бардық. Олар елді мекеннің жағдайымен таныспыз. Түйін біртіндеп тарқайды деп сендірді. Қайында ауылының жаңағы орман шаруашылық жерінен бөлек шығарып, ауылды ретінде бекіту ең бірінші мәселе. Себебі үкіметтің қаражатын біз ауыл бекітілмеген жерге қаражат бөле алмайды. Сондықтан бұл ең бірінші мәселе, содан кейін барып бұл жол мәселесі, жаңағы көше жарықтандыру мәселесі, су мәселесі, электр қуаты мәселесі бар ол жерде, оның барлығын білеміз. Бұл мәселелерді тиісті бөлімдер айналып жатыр. Қайында деп ауылға атанын алған соң біз жұмыстарын жүргіземіз, қоқсық жиналатын жерін орнынан белгіленіп бәрі жұмыстар өткізіледі. Қазір таңда осы шілде айына дейін ол жерлерін бәрін шығарылады деп отыр. Ауылда амбулатория болғанмен де бас ауырып балтыр сызаса тұрғындар бара қоятын дәрігерде жоқ. Қайынды халқын қарауға Шұбар қайынан 4 шақырымды артқа тастап медбикелер сабылады. Гүлдан Айдарқызы, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.